Bundan bulay, Kazakstan'dan Akparat Ministerliği şetellik saytlar men onlayn platformalardın jımısın şekte yalad. Sonumen qatar özgelderdin messengerin kanşı adam koldanğanı turalda akparat alu kuna ye boldı. Al şetellik sayt yeleri bizdin Akparat Ministerliğine kanşa koldanuşının kırp şıkkanı turalı mälumetti berip oturuu kerek. Eger olay bulmagan jağdayda atalgan ведомство öz resurstarı arkılı anıktap älgi sayttın немесе онлайн платформанын жумысын шектейди. Әріптесім Өмір Серікбекұлы толығырақ. Ақпарат министрлігінің өкілеттігіне өзгеріс енгізетін қаулыға 22 шілде күні үкімет басшысы қол қойған. Енгізілген түзетулерге сай ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жаңа өкілеттіктер алады. Оның ішінде мессенджерлер мен әлеуметтік желілерді бұғаттау бар. Яғни шетелдік сайттар мен онлайн платформа иелері бір тәулікте қанша желі қолданушысы кіргені туралы ақпаратты министрлікке беріп отыруы керек. Мұндай деректерді жинайтын арнайы бағдарлама орнату қажет екен. Егер одан бас тартса, сайтқа ведомство өздігінен кіріп керек ақпаратты ала алады. Заңгер Ғабит Өмірбектің айтуынша, бұндай мәліметтер тек белгілі бір сайтқа болмаса онлайн платформаның үстінен қылмыстық іс қозғалғанда ғана алынуы керек екен. Белгілі бір жаңа компанияға немесе белгілі бір әлеуметтік желінің үстіне қылмыстық іс тіркелетін болса, сол қылмыстық іс жүргізу барысында бүкіл ақпараттарға алып қол жеткізуге болады. Менің жеке пікірім енді бұндай заңнаманы олар өзінің жаңағы қауіпсіздігі үшін, мемлекеттің қауіпсіздігі үшін ойластырып жатыр. Екіншіден салықты тексеру үшін. Ал заңгер Айыпхан Мухамадиев ақпарат министрлігіне мұндай өкілеттіктің берілгені дұрыс деген пікірде. Себебі Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды отандастарымыз өзіміздің сайттан емес шетелдік ақпарат көздерінен іздейді. Сондықтан мұндай шешім мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге септеседі, дейді заңгер. Бұл жалпы саяси науқанға дайындық. Өйткені біздің информациялық ақпараттық кеңістікте кез келген мемлекеттің ақпараты толық басымдылықпен жүріп жатыр. Сондықтан мемлекет әрине бұны сараптама жасап, қорғап отыру тиіс және ол оны міндеті. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі өкілеттігінің артқаны туралы ақпаратты таратуға асықпады. Ведомство берген жазбаша жауапта шетелдік сайттарды бұғаттаудан бөлек тағы бірнеше өкілеттіктің артқаны жазылған. Министрлік Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес ел аумағында шетелдік онлайн платформаның немесе жедел хабар алмасу қызметіне шектеу қойылады. Сондай-ақ коммерциялық емес ұйымдардың терроризмді қаржыландыру тәуекелдерін анықтау жөніндегі қызметіне мониторинг жүргізеді. Шетелдік онлайн платформалар мен жедел хабар алмасу қызметтерінің заңды өкілдерінің тізілімін жүргізе алады. Айта кетейін, сіз бен біз жиі қолданатын әлеуметтік желілер мен сайттарда қолданушылары туралы ақпаратты министрлікке ұсынып отыруы керек. Олай болмаған жағдайда миллиондаған оқырманы бар платформалар бір-ақ күнде бұғатталып қалады. Өмір Серікбекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.